Алматыда Қызыл Крест және Қызыл Ай қоғамдарының 10-шы Еуропалық өңірлік конференциясы басталды. Еуропа мен Орталық Азия елдерінен жалпы саны 53 мемлекеттің ұлттық қоғамдарының өкілдері алдағы 3 күн бойы жаңа гуманитарлық сын-қатерлерді талқылайды. Толығырақ тілші материалында. Еуропалық өңірлік конференция әрбір 4 жылда бір рет өтеді. Маңызды жиын Орталық Азия аймағында алғаш ұйымдастырылып отыр. Алматы әкімі Бауыржан Байбек, президент Нұрсұлтан Назарбаевтың құттықтауын жеткізді. Елбасы табиғи апаттар мен қарулы қақтығыстардан зардап шеккендерге көмек көрсетудегі ұйымның жұмысын жоғары бағалады. Соңғы Флоренция конференциясынан кейін бас қосу қайда өтеді дегенде Алматы мен Мадрид сынға түскен еді. Қазақстанның бітімгерлік бастамаларын ескере отырып, 10-шы конференцияны Алматыда өткізу туралы шешім қабылданады. Еліміз тәуелсіздік алғаннан бастап, елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың басшылығымен көп этносты Қазақстан халқы бейбітшілік пен тұрақтылықты және қарқынды экономикалық дамуды таңдады. Бүгінгі таңда Қазақстан Таулы Қарабақ пен Тәжікстаннан бастап Иран мен Сирияға дейінгі түйткілді мәселелер мен даулы кикілжіңдерді шешу мәселесінде медиатор ретінде таныған Еуразиялық бірден-бір мемлекет. Таяу Шығыс пен Солтүстік Африка елдеріндегі шиеленістің зардабын миллиондаған адам тартып отыр. Оның кері әсері кәрі құрлыққа да тиюде. Сондықтан конференцияда еуропалық елдердегі миграция мәселесін талқылауға ерекше көңіл бөлінді. Қазіргі таңда миграция тақырыбы өте өзекті болып тұр. Күрделі халықаралық мәселеге айналды. Осы жағдайды шешуге барлық күш-жігерімізді жұмсауымыз қажет. Сонымен қатар, әр жерде бір байқалып қалатын ксенофобия көріністерді алаңдатады. Конференцияда бұған да назар аударамыз. Қазақстанның гуманитарлық көмек көрсетудегі ролі жыл сайын артып келеді. 2015 жылдан бері Қазақстан шетелдерге 100 миллион доллардан астам қаржыға қолдау көрсеткен. Биыл күзде Алматыда Біріккен Ұлттар Ұйымының өңірлік хабы ашылады. Қала әкімі Бауыржан Байбек Халықаралық Қызыл Крест комитетінің өкілдігін осы хабтың кеңсесінде орналастыру туралы ұсыныс жасады. Алдағы күндері конференцияда еріктілер корпусын дамытып, ұлттық қоғамдардың әлеуетін арттыру жайы да қарастырылады. Ол не үшін керек? Ол халыққа көмекті дер кезінде және жеткілікті мөлшерде көрсетуге керек. Үш күндік жұмыстың нәтижесі ретінде Алматы декларациясы қабылданады. Алдағы 4 жылда Еуропа және Орталық Азия мемлекеттеріндегі Қызыл Крест және Қызыл Ай қоғамдары осы құжатты басшылық алып жұмыс атқаратын болады. Ұлан Нарынбек, Ермек Абдрахманов, Хабар 24, Алматыдан.